Сәлем, қалайсыңдар? Бүгін мен күшті бір видео түсірейін деп тұрмын. 24 сағат мынау Бейбарыс пен Айымның артынан аңдитын болам. Осы екеуі 24 сағат бойы не істейді екен, соны түсіретін болам сіздерге. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір екеуің қайда барасыңдар? Аяла, сенде ма? Қайда кетті аяқ киімің? Кәусар киіп кеткен шығар. Үйде ма? Ал, кеттік. Мына екеуінің артынан аңдып жүрем, не істейтіндерін. Қайда баратыр бұлар? Соның бәрін сіздерге көрсететін боламын. Айым аяқ киімі жоғалып қапты. Аяқ киім іздеп жүрмін. Мында Бейбарыс колонкадан су ішіп жатыр. Мында Аяла качеляда отыр. Айым аяқ киім тауып алды. Екеуі аяқ киім киіп алды. Қайда бара жатыр екен бұл екеуі? Қазір сіздерге қызықты қылып түсіретін боламын. Екеуінің артын аңдып. Бір жерге кетіп бара жатыр бұлар. Қайда кетіп? А, бұлар алмаға кетіпті ғой. Алма жейін деп жатыр. Мындай жап-жасыл алмалар. Міне, мында жүр екеуі. Алма жинап жатыр бұлар. Қызға Айым ана жаққа кетіп бара жатыр. Айым, сен қайда кетіп бара жатсың, е, Айым? Айым да алма. Мына қой. Қойлар шошып жатыр. Ей, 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 абайлаңдар. Тиіспе, тиіспеңдер, қойларға тиіспеңдер. Алма жинап жатыр. Айым алма жинап жатыр. Бейбарыс уже алма жинап алған өзіне. Жей аласыңдар ма барлығын? Мен Ма, қатты көп жинамаңдар. Ал, достар, мына екеуін әлі аңдып жүрмін. Бұлар жаңағы жинаған алмаларын не істеп жатыр? Алмаларын жуып жатыр. Қазір екеуі жейтін болатын шығар. Қазір көреміз не істейтінін. Мына жерде тұз қойып қойған. 5 алма. Бейбарысаға 4 алма. Ол да жуып жатыр алмасын. Привет! Остановись, бейби, десек Майла. Остановись, бейби, здесь. Ахаран привет. Я остановись, бейби. Алмаларын сүртіп жатыр мында. Тұз дайындап қойыпты. Помидор. А, мен жаңа не жедім бұл жерде? Помидор. Остановись, бейби. Айбай, алма жеп жатыр мынау. Тұзға батырып. Қатты түспей ала. А! Айбай, аузыма су ағып кетті. Мынау жиіркеніп жатыр. Ұнамайды маған. Ұнамай ма саған? Қышқыл емес па? Мынандай алманы, жап-жасыл алманы мынандай тұзбен жеп жатыр. Айым жей алмадың ба? Айымға ұнамады. Қышқыл ма? Жеп қойғанда, жеп тұрайын ба? Мынау жеп жатыр. Түр бермей жеп жатыр мынау. Тәтті ма? Мен үшін тәтті шығар. Мыналар жей алмай жатыр. Кім жей алады мындай тұзбен алманы? Комментарийға жазып кетіңдер. Мұнда мен жей алатын едім, бірақ көп қосып жіберген сияқтымын. Көп қосып жібердің ба тұзды? Түрін-ай. Жесейін ба? Айланып тұрыңыз. Ұнамады ма? Ашты, қышқыл ғой. Мынау рахаттанып тұрып жеп жатыр. Ана біреуін тауысып қойды уже. Қатты жейді, иә, Бейбарыс? Алманы жақсы көрдім. Мұнда әбден етін тұзбен. Мен ұялмайтын еді. Жаңбыр жауады, мыналардың жүрсін қараңдар. Көрпе жамылып алған. Зонтик жоқ. Мыналар осылай. Мынаны қара, розы панс. Ана жақта Темірлан жүр, ё. Бәрі жамылып алған ғой. Жаңбыр құяйын деп тұр. Салқындай. Аспанды қараңыздар, қандай болып тұр. Мына екеуін жүрсін, қараңдар. Не істеп жүрсіңдер? Е, мына түт жеген, бет аузының бәрі түт. О, кетті, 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 жаңбыр құйды. Кетті мен. Айым. Міне, өстіп жатыр бұлар. Ей, кір. Мына қызды аңду жалғасуда. Футболкасын ауыстырып алды. Күн жаңбыр жауып, үсті су болды. Мен түсіріп жатқанымды да білмейді. Не тұрсын мынау енді? Ал Бейбарыс қайда екен? Бейбарыс мына отыр. Бұл да киімін ауыстырып алыпты. Үсті су болғаннан. Не істеп жатсың? Түспеді бізге. Шие жеп жатсың ба? Бұл жапырақ жейді. Анда санда өйстіп жапырақ жейтіні бар. Қараңыздар, қандай күн шығып кетті. Күшті. Мынау видеода жоқ, бірақ түсіріп қоя салайын. Мынаны қараңдар, қай жерде отыр мыналар. Төбеде отыр. Мына, иә, Айым деген мынаның төбесіне шығар деп отыр мыналардың қасына. Бұның төбесіне шығу қиын. Құлап кетпейсің ба ары қарай? Міне, осындай вайб бізде. Не істемейді бұлар, бәрін істейді бір күнде. Әкел. Шығасың ба? Кел, сені шығарайын. Қалай шығасың? Мына жақпен шықсай. Аяққа тесік. Мынаны қара, не істеп жатқанын. Мәссаған, бұлар қорықпайды. Шие жеп жатыр. Мынау өрмелеп жатыр талға. Воротаға. Міне, шығар, шығар деп мына қыз шықты. Енді байқап отыр Айым. Не істеп тұр? Міне. Осындай бұлар. Талдың төбесіне шығып кеткен ғой. Үшеуміз қойып тұр. Болмаса. Ағашпен тоқталған тұрған. Ұстап қалсын, деп ызылдап қалсын. Әңгімелер қызық бұлардың.